Assalamu alaikum, kürmetli telekörermenlerimiz, TDK 42 telearnasının düysenbinin keşkilik eferinde Jaña Alaң talk show bağdarlaması adettegidey özlerinizbin birge. Biz bugünkü xabarımızdıñ barısında jalpı medicina taqırıbı turalı söz qozğağımız kelip otır. Ota jasau oñay emes, bilikti därigер nege jetispeydi degen bulay qarap tursañız, kazır qoğamda alaңdatқан en negizgi degen özekti degen mäseleлердiñ biri, sebebi şın mäninde медицина қызметкерлері, соның ішінде білікті хирургтар біздің өңірімізге, жалпы елімізде жетіспейтін факторлар жиі кездесіп жатады. Содан болар ағайын тумаларымыз кейге жағдайларда Ресейге, басқа мемлекеттерге барып емдом алып, сол жерде қаралған жөн санайды. Жалпы осы мәселелерді шешу жөнінде мына өңірлерде медицина қызметкерлерінің соның ішінде ота жасайтын хирургтардың біліктілігін арттыру үшін өңірімізге жұмыс сапарымен келген Мухаммеджан Есенгелді ұлы Нұрғази Мырза бүгін студиямыздың қонағы. Бұл кісі жоғары санатты хирург, SOFIMED Group көппейінді клиника директорының хирургиялық қызмет жөніндегі орынбасары. Өңірімізге біріншіден қош келдіңіз. Енді жақсы игі істің басы қасында жүре келесіз. Сізге сәттілік тілеп қояйық басында. Рахмет. Сонымен қатар өзіміздің Орал қалалық көппейінді ауруханасының хирургия бөлімінің меңгерушісі жоғары санатты хирург Нұрғали Талғат Нұрғалиұлы. Қош келдіңіз. Бізде енді студиямызға жаңағы жергілікті денсаулық сақтау басқармасы өкілдерін шақырған болатынбыз, алайда бір белгілі бір себептермен олар келмей қойды. Дегенмен де екі спикермен де бүгін жақсы бір диалог болады деп сенімдеміз. Себебі бұл адам өміріне қатысты, адам денсаулығына қатысты. Біз айтамыз, ұлт саулығы ең маңызды мемлекеттің жаңағы басым бағыттарының бірі бұл медицинаны дамыту деп. Ендігі кезекте өзіңізге ең бірінші сөзді сұңғым келіп отыр. Мухаммеджан Есенгелдіұлы, жалпы мына келгендегі мақсатыңыз не? Мастер-класстарыңыздан не үйренеді жергілікті хирургтар? Сол туралы айтсақ. Құрметті көрермендер, саламатсыздар ма? Бүгінгі негізгі мына Батыс Қазақстан өңіріне келіп отқан себебіміз арнайы мастер-класс көрсетіп, соны өзіміздің тәжірибемізді бөлісу. Ол дегеніміз мына облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшылығымен және мына қалалық ауруханың басшылығымен қолдауымен арнайы келіп отырмыз. Көппейінді қалалық ауруханаға. Бұл жердегі оталарымыз жасалып жатқан бәрі мынау қазіргі таңдағы жаңа технологиялық оталар, ол лапароскопиялық, торакоскопиялық, эндоскопиялық оталар болып саналады. Яғни тілім жасамай, кеспе. Жай сөзбен айтқан кезде тіліксіз оталар. Бұрынғындай мынау үлкен жаңағы тіліктер болмайды. Бұл енді оталардың несі, жаңа преимуществосы дейді ғой енді. Үлкен тілік болмағаннан кейін адамның аяғына ертерек тұрып кетуіне септігін тигізеді. Яғни жазылу процесі жылдам болады дейсіз. Жылдамырақ болады. А бұл жалпы жаңағы әлемдік практикада бар нәрсе ғой. Енді кезекте бұған үйрету жұмыстарына қазіргі жергілікті хирургтардың қаншалықты біліктілігі бар осы салада, соны үйретіп жүрсіздер ғой енді. Қалай қабылдап жатыр сіздің біліміңізді? Жалпы енді біз өзіміз Ақтау қаласынан келіп отырмыз. Негізі мына Оралға келіп отқан бірінші рет емес, 2018 жылдан бері келіп жүрміз. Жылына бір рет, екі рет осы дәрігердің жаңағы әр отаның өзінің бір деңгейі болады. Соған жетістіктер болады. Сонымен ары қарай да хирург енді өсу керек қой. Үлкен операцияларға құштарланады. Сондай науқастары жиналған кезде өзіміздің тәжірибемізбен келіп бөлісіп жүрміз. Жалпы енді бұл тек Орал өңірін емес, басқа үлкен қалаларға да Алматы, Астана, Қарағанды, Шымкент қалаларына да барып тұрамыз. Жақсы, рахмет. Құрметті телекөрермендер, біздер тікелей эфирде жұмыс жасап жатырғанымызды қаперлеріңізге саламыз. Жаңағы бізге хабарласып, телефон шалып, сұрақ қоямыз деушілер болса, 26-90-77 нөміріне бізге хабарласыңыздар, сауалдарыңызды біздің спикерлерге қоятын мүмкіндік бар. Енді Талғат Нұрғалиұлы, сізге қоятын сауалым, енді клиникалық ауруханада айына 100-ге жуық ота жасалады екен, жалпы есеппен алғанда. Қазіргі таңда қандай ауруларға операция жасалып жатыр жалпақ тілмен айтқанда? Көбіне көп кездесетін? Бізде былай жалпы айына одан да көп операция жасалады. Тек қана хирургический службаның жағынан айтып тұрмын. Тағы да нейрохирургический служба, травматологический служба, сояқтан да операция жасалып жатыр.
Одан біздің больницада қосылған ғой, екінші роддом бар, сол екінші роддомда тоже кесарево сечение порталына келетін, солай екі. Иә, сол. Иә, соң бәрін қосқанда одан сайын одан көп болып кетеді. Күні-түні ота жасаумен болып жатырсыздар ғой, былай жалпақ тілмен айтқанда. Сол біздің именно хирургический служба жағынан операция жасайтын, отшолын операция жасаймыз, соқ ішек жасаймыз. Асқазан ауруынан, өкпе ауруынан науқас порталмен келеді, науқастардан жарығымен, грыжалармен соның бәріне операция жасай береміз. Мына жалпы көбіне жиі кездесетін аурулар қандай мысалға? Бұл енді асқазан ба, өт жолдары ма, қайсысылар ма көп жасатылады мысалы? Мына көп жасайтын соқ ішек пен өт жол ауруы. Ал күрделі операциялар қай бағыттарда жүреді мысалы? Асқазан ауру, сосын онкологический аурулар тоже кездеседі соның арасында. Иә, біздің естуімізше мына онкологиялық аурулардың жыл санап жасарып келе жатыр дейді, мысалы жастар көбіне шалдығып жатады. Мына себебі неде деп ойлайсыз? Мына көп жүріп қала ма, алды уақытымен қаралмай ма, скринингтерден өтпей ме? Бұл жерде қандай жаңағы жетіспейтін тұстарымыз бар мына аурулардың уақытында хабарласпауында? Уақытында қаралмау шыққанда. Скрининг уақытында өтпеу. Қанша уақыттарда мысалға бір жас ерекшелігіне байланысты 30-да ма, 20-да ма бір өтіп тұрады? Қазір уже онкология ерте жаста уже кездесе береді, 25-30 жаста. Өзің үшін, даже если скрининг болмау үшін, где-то жылына 5 жылда бір рет обследование өту керек обязательно. УЗИ, ФГДС, ең құрғанда дейсің. Да, колоноскопия сондай обследование. Ертерек белгілесе, эффект операции одан сайын көбейеді. Жақсы, енді жаңа айттық қой Мұхамеджан мырза. Жиі кездесетін аурулар, әсіресе мына онкология ауруларына жаңа тіліксіз ота жасаудың мүмкіндіктері қаншалықты әсерлі болады, яғни шипалы? Қазіргі таңда бұл операциялар жаңағы айтқандай адамның аяқ басуына тез өзіне жазылып кетуіне үлкен себептігін тигізеді. Бірақ енді мынау негізі онкологиялық науқастардың өзінің бір ерекшелігі болады. Өйткені бұлар бізде жаңа өзіңіз айтқандай кеш хабарласады. То есть мына бірінші, екінші стадиясында табу өте қиын. Өйткені ол еш белгі бермейді. Адам мынау мысалы өң ішінің ісігі болса, ол тамақ жеуі нашарлайды. Соның өзінде тамақ өтпейді. Олар сонымен сұйық тамаққа өтеді, аяқ жанында су өтпей қандай келеді. Сол кезде уже мүлдем уже су жүрмеген кезде келеді, сол өкінішке орай оның бәрі сол уақытылы келмегендікіне байланысты. Одан кейін ол уже организм кішкене иммунитет төмендеу болады, әлсіреп келеді, тамақ ішпегеннен кейін салмақ тастайды. Оның бәрі де жазылып кетуіне бірден бір себебін тигізеді. Егер де бәрі уақытылы жаңағы айтқандай скринингтен өтіп, обследование кезінде желательно жаңа бірінші, екінші стадиясында диагноз қойылса, оның жаңағы жазылу толық мүмкіндігі ұлғаяды. Екінші неде? Бірінші, екінші стадияның өзі былай 90%-ға шейін толық емделуге болады. Енді онкология болғаннан кейін ол тек хирургиялық ота емес, оның ішінде химия-лучевой терапиясы да бар. Өйткені бұл комплексный лечение қажет етеді. Жақсы. Телефон шалған көрерменіміз бар екен, тыңдайықшы. Саламатсыз ба, эфирдесіз. Мұнда қазір рахмет сұрағыңызға. Сақтандыру жүйесі бар ғой. Иә, медицина. Соған мына жергілікті жаңағы фонд страхования бар. Соған есіл тіркелсеңіздер, оны негізі енді жұмыс істейтіндерге былай ашығын айтқан кезде мекеме төлеп тұрады. Иә. Емнау қазіргі жаңағы таңда жұмыссыздықтар бар. Олар енді өз қалтасынан жаңағы жылына определенный сумма бар, шамамен деді. Салым салып тұру керек. Сол кезде мынау толық жаңағы обследование, толық операция бәрі порталмен, квоталмен тегін жасалынады. Науқасқа тегін жасалынады. Ол үшін жаңа фонд төлейді. Жақсы, рахмет. Мына квота деп жатырмыз ғой, сіз де жаңа бір сөзіңізді айттыңыз. Квота бойынша қанша ота жасалады? Мысалға белгілі бір, мысалы жылға, уақытқа бір белгіленген мөлшер бар ма? Мысалы осынша ота квотамен өтеді. Соны көбірек көп жағдайда күтіп қалатын солар ғой, жаңағы науқастар бар, басқасы бар соны. Көп күтетіні, допустим, қала тұрғындар операция диагноз қойылғаннан кейін, бір жұмадан кейін дайындалып уже порталға тұрады.
Енді ауылдың кісілері енді шамалы оларға операция дайындалу үшін обследование көп өту керек. Оны обследование қалаға бару керек. ФГДС өтуге қалаға бару керек. Өзі өтуге жақсы қалаға бару керек. Тады ана компьютер томография өту керек операцияда. Тош қайтын қалаға бару керек. Оны қайтын тош порталға тұру керек. Шамалы районда тұратындар шамалы уақыт көп кетеді. Бір айға да созылып кетеді енді. Сол себепті. Иә, сол себепті. Қалада тұрған консультация бізге келгендер уже порталға қойып келесілер бұжымада өтіп келеді жүр бәрін. Былай енді жалпы порталға қатысты ешқандай мәселе жоқ дегенге келтіріп отырсыз. Жоқ, енді проблема болды. Енді біз былтыр 2 жыл тоже портал алмай тұр. Қанда жаңа коронавирус бойынша біз клиника где-то 2-3 айға жабылып қалды. Сонда тек қана алматы порталға. Былай бізде портал постоянно ашық. Сосын негізі жаңағы қосып кетейін деген портал мен квотаның айырмашылығы бар. Портал деген мына жергілікті тұрғылықта оталар жасалынатын нелерді бәрін порталмен жасалады. Квота деген мысалы жергілікті жерде ондай үлкен күрделі операция жасалмайтын болса орталыққа жібереді. Алматыға немесе Нұр-Сұлтан қаласына. Уже мынау жоғарғы ғылыми институттар бар ғой. Квота деген шетелге жіберіле ме квотамен? Шетелге жіберіледі, оның бәрі бірақ санаулы ғана мүлде осы Қазақстанда болмайтын ота болса, ол ана сирек кездесетін мынау балалардың аурулары бізде негізінде қазір Қазақстанда мынау онкологияға байланысты болсын, хирургия болсын, басқа гинекология болсын, бүткіл операциялар негізі Қазақстанда барлық жасалынады. Тем более жаңа қазіргі осындай жаңа әдістермен де жасалып келе жатыр. Негізгі енді мынау қазіргі лапароскопиялық, эндоскопиялық нелер оталар бізде енді егеменімізді алғаннан кейін осы 91-92 жылдары ақырындап сол оталардың бәрі жаңадан жасалынып кетті. Оның бірден бір себебі ол үшін үлкен қымбат оборудование керек, инструмент керек. Олар бұрын бізде жоқ болатын, қазір әйтеуір дамып келе жатырмыз ғой. Жаңа келіп отқан оборудованияға байланысты осындай оталарда қазір іске асып келеді. Жаңа құрылғыларға қатысты айтып жатыр ғой. Жалпы құрылғыларыңыз қалай қазіргі таңда? Бәлкім жаңадан әкеліп жатқан жаңа заманауи бір осы соңғы 2 жылда бізде 19 мастер-класс болды уже. Көбісі Мұхамеджан мырза сияқты келіп, иә, Астанадан келеді, Алматыдан келеді. Көбісі бізде тұрған ангиограф деген аппаратпен сол тамырларға істейтін операциялар. Біздің 3-ші мастер-класс. Біз енді жаңағы лапароскопия дейді ғой. Қазір кісілер көбісі білмейді, бізде жасайтынын сұрайды. Сізде жасайды ма? Сондай гастрошунтиру неге жасамайды? Я говорю, бізде жасайды уже 2-ші жыл болды істеп отқанымызға. Кейбіреулер білмейді дейсіз. Иә. Бірақ шетелге андамда хабарласып жатады. Енді мен осындай ортақ сұрақ қойғым келеді. Жалпы жергілікті жерде жасалатын мамандар болса, жаңа құрылғылар болса, көбі неге мысалға шетел асып Түркияда жасағысы келеді отаны? Я болмаса мына батыс өңіріне әсіресе халқына жақсы таныс, мына көршілес Ресейге барып көзіне ота жасап келіп жатады. Сонда мен ойлаймын да кей кезде де енді көрермендерде де сондай көкейде сауал болар. Жалпы біздің мамандардың, біздің құрылғылардың жасай алмайтын мүмкіндігі осы Мұхамеджан есіңгелдіше жасайтын операцияларды тапсон жасап отырған болар ма? Самарада да сих пор істемейді шын айтса. Дәл қазіргі мына тіліксіз жасайды. Иә, тіліксіз. Самара істемейді, Москвада бір-екі хирургтар істейді. Қазақстанда, может быть, даже бір хирург бар, и то под вопросом делает. Ал жақсы, жаңа порталға қатысты, жалпы квотаға қатысты мәселе көтердік қой. Осыдан бірер жұма бұрын Facebook парақшасына Амангелді Ғабиденұлы жаңақалалық тұрғын, мүмкіндік болса экранға беріңіздерші, бір пост жариялаған еді. Менің түсінуімше, жаңағы экранға бересіздер ме? Менің түсінуімше, міне жолдасым ауырып, ота жасалатын болды. Аудан орталық облысқа, облыстық дәрігерлер ауылға жұмсайды, порталға салсаң қашан уақыты келеді, ота жасалады дейді. Менде жолдасымда білім саласында істейміз дейді. Медициналық жаңағы сақтандыруымыз ай сайын қомақ төлеп отырмыз дейді. Бірақ бізді неге күттіреді деген сауал енді қысқаша қайырайықшы осы жерден. Телефонын жазыпты тіпті, нөмірім осы, егер өтірік десеңіздер хабарласыңыздар деп. Эфирде хабарласып көрейікші, қазір байланысқа шығып көрейік. Амангелді Ғабиденұлы, Жаңақала ауданының тұрғыны. Суреті бар ма? Міне, мына азамат. Хабарласып жатсыздар ма?
Assalamualaikum. Aman geldi abiden ula. Bu Jaŋalaŋ talk show'unan TDK 42 telearnasının tikeli efirindemiz. Sizge esilip tur ma? Waalaikumsalam, esilip tur. Aha. Mana siz post jazıpsız, alumettik jelide joldasıñızdıñ jaŋağı öziñizdiñ de dertiñiz bar eken. Jaŋa ota jasaw üşin köp kütip qaldıq degen siyaqtı. Endi mana meseleñizdi kişkene jaŋağı tarqatıp aytsañız, ne qanday problema sizde? Mesele mantay bolup turgo. Bizde mana Jaŋaqala awdandıq awruqanağa barğan kezde, jaŋa boğan deyin men joldasımda mawsum ayında omurağında kista var dep därigerler qortındı jasadı. Endi soğan baylanıştı ota jasatıw üşin bizdiñ awdandıq awruqanağa barğan kezde ondağılar aytat sizdiki deyin Добра качественный болуп чыкты. Зыла качественный болгон жагдайда гана порталга саламыз дейт. Ал ул сонда калай ул? Соо ауруу адам астын качасы зыла качественный болгонча сонда ота жасай алмайбы сонда деген. Жакшы биздин түшүнүктүү болар. Энди тап осы маселе гоя түхөтөрү ага. Жана осы порталга салуу деген бул узак нерсе, ушул сонда кезек күтүп бул жылға дейін тосып кететін жағдай бар. Менің өзім де ота жасауым керек еді. Әлі жүрмін. Себебі мына порталға салған кезде ұзақ уақыт күтесіз деп жейді. Сол портал деген не нәрсе, сонда ұзақ күтетін дейді. Себебі біздер дейтін мына медициналық әлеуметтік сақтандыру бойынша жарнамызды ай сайын төлеп отырмыз. Иә, мұғалімдерсіз ғой, қателеспесе. Ол көп ақша бар, сонда дейтін сіздер тегін қаралып жатқан ештеңеміз жоқ, сол мәселе дейтін. Көп рахмет, Амангелді Ғабиденұлы, тұтқаны қоймаңыз, қазір жауапты айтсын, сізге естілетіндей болып. Аха. Қазір таңда, мынау негізі добра качественный болсын, зла качественный болсын, оның бәрі қазір неде облыстық жаңағы онкологиялық мекемесінде жасалынады. Қазір портал дегеніміз ол жаңа айтқанымыз әлеуметтік сақтандыру әрбір мекемеге өзі ай сайын, жыл сайын берілетін несі бар, ақшасы бар. Сол үшін жаңағы бұл жерде бір мекемеге порталға қойғаннан кейін ол автоматтық түрде компьютер өзі датасын қояды. Өйткені мысалы бір айлыққа осыншама ақша берді дейік, былай жалпы сөзбен айтып қойған кезде. Если ол мекеме ол ақша бітіп қалса, автомат оны ары қарай өзі аудара береді. Оған біз мына порталдағы автоматқа ешқандай бұл электронды түрде болатын. Ана, мысалы, сіз бір ауылдан болып отырсыз, осы жерде қаншама ауыл бар, соның бәрі порталға тіркеген кезде, мынау очередь созыла береді. Енді мынау қазіргі экстерн операциялар бар, ол енді шұғыл жаңа скорый шақырып, ол келе беруге болады. Мынандай бұл жерде жаңа отсрочный операциялар да бар. Мүмкін сол жаңа бір ай, екі ай жүріп отқаны да сол үшін шығар. Енді жалпы жаңа портал деген ол электронды түрде өзі қоятын жүйе. Бұл енді техникалық мүмкіндіктер дейді. Жаңағы бұл жерде адами факторлар жоқ дейді. Амангелді Ғабиденұлы, естіп отырсыз ба? Естіп отырмын. Бұл жерде дейді, халықтың мүддесін ойлап, осыны жүретеді. Жаңағы ойлап тұрып, компьютерге жаңа бағдарлама түйіне бермеуіміз керек болды. Бұл да бір енді өзекті деген мәселе. Жоқ, бұл да ол өзекті мәселе. Сол үшін де біз осы жерде жаңа соны арнайы сіздерге айтып түсіндірейік деп отырмыз. Жаңа бірінші сұрағымды қояйыншы. Мына жолдасының добра качественный болмаса, зла качественный болған жағдайда ғана операция жасалады деген. Жоқ, ол қарамайды. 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 Ол ана если областной облыстық ауруханада сізге айтса, жаңағы ақыл түрде жасаймыз десе, мен жаңағы ол сіздің қалауыңыз. Қазіргі таңда мысалы ақылы түрде любой клиникаға барып, басқа қалаға да барып жасауға болады. А жаңағы не бесплатно болу үшін оны жаңа облыстық аурухананың жаңа онкологияға барып, сол жерден тексерілу керек. Сол жерде жасалынады ол операция. Онкологияға бардыңыздар ма? Онкологияға бардыңыздар. Негізінде бұрын мына жалпы көп бейінді қалалық ауруханаларда жасала беретін ота болатын. Кейінгі мынау омыраудың жаңағы рактың өсуіне байланысты осындай жаңағы нелер көп болғаннан кейін оның бәрін қазір неге онкологияға тапсырды. Мен айтайыншы, онкологияға барған кезде ол кісілер аудандық ауруханаға өзіңіздің барыңыз, сонан порталға салсын дейді. Ал біздің аудандық ауруханадағы онколог маманымыз біздің олай айтады, добра качественный болса порталға сала алмаймыз дейді. Жақсы, мен Амангелді Ғабиденұлы, бұл мәселені қаперге алайын. Осы эфир біткеннен кейін жергілікті денсаулық сақтау басқармасының басшысына шығып, мәселенің мән-жайын анықтап, сізге жауабын міндетті түрде беретін боламын. Енді бұл жерде келіп отырған адам тек қана жаңағы ота жасаудың
түрлі тәсілдерін үйретіп кету үшін келіп отыр ғой. Ал қалған жергілікті атқарушы биліктің жаңағы несіне қалдырдық. Солардан сұрап анықтап, басқа қаладан келіп отқаннан кейін енді барынша айтып білгеніңізді айтып отырсыз. Иә, иә. Сізге рахмет көп телефон шалғаныңызға. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, жалпы қай-қайда да маман жетіспеушілігі бар. Мен иә. Жоқ емес, бар, оны мойындау керек. Бірақ мына қазіргі таңда бізде бағана медициналық университеттер бар. Жаңа білікті өзіңіз сияқты мамандар даярлауда не проблема? Мысалға, қандай қолбайлаулар бар деп ойлайсыз? Жалпы ортақ сұрақ болсыншы. Жалпы айтқан кезде қазір ешқандай былай адам үйренем десе, ешқандай оған проблема жоқ. Қазіргі бұрынғы таңда мысалы болашақпен көп мамандарымыз бізде шетелде бар, оқыды, Америкасы бар, Кореясы бар, Турциясы бар, әлі де сондай бағдарламалар көп. Ол мынау жастарға айтатын, ол өздігіне байланысты. Адам оқып үйренем десе, қазір жол ашық. Тем более қазір тырыспайтын жаңағы мәселе сода. Аха, білем деу, иә, зерттеу. Соны бұл жерде жаңағы көп енді ауыл жаққа мысалы дәрігерлер неге бармайды? Бәрі қалада қалғысы келеді. Енді жасы өзімізде ауылдан өсіп қалада оқығаннан кейін қалада қалғымыз келді. Сондай себеп тұр, ол адами факторлар ғой. Ал енді мына осынша біліктілікті сіз қайдан үйрендіңіз? Мысалға шетелде барып оқыдыңыз ба? Мына ота жасаудың тәсілдерін деймін ғой. Әлде өзіңіз жаңағы өзіңізбен өзіңіз жұмыстанып соған жеттіңіз бе? Кітаптың арқасында басқа. Мен бұның бәрі жаңа айтып отқандай талаппен келіп отыр ғой. Негізгі мынау хирургиялық тәжірибемді мен Алматыда бітіріп, осында Орал қаласынан бастағам 4 жыл. Аха. 2004-тен 2008-ге. Қамшық емес дейсіз ғой Орал қаласы. Иә. Өзімізге жақын жылы қала. Одан кейін енді бір әжептеуір деңгейге келгеннен кейін ары қарай енді өсуіміз керек деп сол Нұрсұлтан ол кездегі Астана қаласы, сонда нөмірінші бірінші қалалық ауруханаға жұмысқа кіріп, сонда біз 2016-ға шейін 8 жыл жұмыс істедім. Сол кезде жаңағында айтып отқан болашақ деген программа бар. Біз енді басқа мына жергілікті бюджеттен ақша бөлініп, 2011 жылы Литва мемлекетіне барып, Каунас қаласында 3 ай тәжірибе өттім. Біліктілікті мынау қазіргі. Ол жақтағы практика қалай екен жалпы медицина? Сол ол кезде біз 2011 жылы барған кезде бізде мынау лапароскопиялық түрде тек қана шын айтқан кезде тек өтке ғана жасайтынбыз. Басқа күрделі операциялардың бәрі ашық түрде жасалынатын. Сол үшін жаңағы 2011-де барып 3 ай оқып келгеннен кейін сол жердегі сол оталардың бәрін көргеннен кейін олардан жаңағы еш жеріміз кеммес шығар, соны үйренейік деп сол өзімізді. Иә, иә, соған өзіміз талпыныс жасап, содан кейін де басқа мына Москвада да, Санкт-Петербургқа да барып, жыл сайын өзім тәжірибемді арттырып жүрдім. Жақсы, рахмет. Сіз жалғай түсіңізші, сіздің клиникалық ауруханада қазіргі таңда бір шетелде біліктілігін арттырған, болашақ бойынша оқып келген сондай мамандар бар ма? Хирургтар, ота жасайды. Оқып жатқандар бар, шынайды. Оқып жатқан, қазір білім алып жатыр. Иә, бар, иә. Ал енді осындай Мұхамеджан Есенгелдіұлы сияқты келген білікті жаңа қанша мастер-класс өтті дедіңіз осыған дейін? 19. 19 мастер-класс. Енді бір нәтиже бар ма? Әлі балалар ішінде жастар бар ма? Талпынып жатқан, үйреніп білім? Жастар бар, үйреніп жатқан. Бәрінен школы ғой, үйренеді, көреді, өз көзімен көрген жақсы. Ютубтан бір жақтан қараған үйретеді, сұрақтар қояды. Сосын біз жайлап тырысып сол операцияны істеп бастап жатырмыз уже самостоятельно. Көбіне қандай қиын оталарға үйреніп жатыр жас мамандар, басқалар сіздерде? Қай органға жасалатын оталарды? Ең ауыр жасайтын осложнение көп беретін, сложный грозный осложнение асқазан мен миыш қой. Жаңағы тамақтың мәселесі. Иә, иә. Оны да жаңағы тілмесіз, жаңа жалпақ тілмен айтқанда лазермен жасалатын ота ғой, иә? Иә, жай халық, қарапайым халықтың сөзімен лазермен дейді тіліксіз оталарды. Бірақ енді основной енді шақырған лапароскопический гастрошунтирование деген сол операцияға ожирение байланысты, сахарный диабет екінші тип. Сол кісілер көбісі білмейді. Сұрайды ғой, неге болады, неге менде сахарный диабет екінші тип басталады дейді, өзі салмақ қойып кетеді, ожирение болады. Сол операцияны цикл бұзылады. Иә, иә. Сол уақытында істей. Иә, иә, бірне бір уақытында операция істеу керек. Уақытында операция істесе, содан кейін сахарный диабет екінші тип кетеді.
вес кісі содан кейін 30-40 килограммдай вес тастайды, содан кейін екінші сахарын деп екінші тип кетеді. Соны кісілер білмейді. Ой, жақсы, өзім диета ұстаймын. Өзім как-нибудь диетін түсіремін деп, ешкімді бірақ бір кісіні әлі көрген жоқпын. Диетімен сондай. Өзі емдеп шыққан. Сол үшін бізді Мұхамеджан Есенгелді шақырып, мастер-класс өткізіп жатыр. Сол именно лапароскопическая асқазанды кішірейту операция. Сонда кесу арқылы кішірейту ма, қалай болады? Әлде қай методика? Жоқ, сыртынан жаңағы ол тіліксіз. Кішкентай ғана проколдар арқылы жасалынатын операция. Бірақ ішіндегі ол үлкен операциялар, специальный құрылғылар бар. Жаңағы өзі тігетін, өзі кесетін жаңа инструменттеріміз бар. Арнайы проколдар арқылы. Яғни салмақ жинаудың себептері көбіне асқазанның үлкейетініне байланысты ма сонда? Жалпы енді ол да мынау эндокринологиялық аурулардың бірі ғой, енді жаңа семіздік деген. Ол енді склонность бар, генетический бар фактор. Әке шешесі толық болса бала қайда кетеді дегендей, ол адамға байланысты. Сол ол жаңа ауру ертең жаңағы салмақтары 100 килодан асқаннан кейін біз 130-150 килограммға шейін ота жасап жатырмыз. Олар қазір келген кезде оның обязательно жаңағы қант диабеті бар, давлениесі бар, аяқтарында проблема бар, ана үлкен жаңағы салмақ аяқта буындарға әсер етеді. Сол үшін олар кейде бұл жерде нерде замкнутый круг деген болады. Мысалы 60-тан 70-тен асқан үлкен апаларымыз аяғына протез қойғысы келеді. Оны травматологтар барып эндокринологқа жібереді. Арықта деп. Эндокринологтар диетаста дейді. Ол диетасын ұстай алмайды, сөйтіп жүреді. Иә, ол енді бір диетада жаңағы бір оңай нәрсе емес. Оңай келе қоятын нәрсе емес қой дейсіз. Ал енді жаңа айтып жатырмыз ғой, әлемдік практика. Мысалға біздер білеміз, Израильде медицина өте жақсы дамыған. Жаңа Түркияда қалар емес. Көршілес Ресей, мына біздің оқып жатқан студенттеріміз, білім алып жатқан жас мамандарымыз жалпы сол елдерге қазір сапар шегіп сол жақта үйренетіндей мүмкіндік мемлекетпен жасалып жатыр ма? Мемлекеттен жасалынып жатыр, және де ол мынау қазіргі жаңағы академияларымыз бар ғой, енді институттарымыз бар, жаңағы медицинский. Солар қазір көбіне мына шетелдімен меморандумға тұрып, мынау студенттерді или жас интерндет, резидент дейді, жаңағы біліктілікті арттыру, алмасу деп сондай программалар көп қазір. Жақсы. Ал сіз Мұхамеджан мырза айтып өтсеңіз, қай-қай органдарға таза ота жасай аласыз қазір? Мысалы, ішкі органдар жаңа айтып отырмыз ғой, асқазан, өңеш, ішек, тағы да басқасы деп. Соны атап өте аласыз ба? Қазіргі таңда мынау енді іш құрылысы болғаннан кейін өңештен бастап асқазан, бауыр, тоқ ішек, аш ішек, тік ішекке шейін барлық күрделі оталарды осы лапароскопиялық түрде, торакоскопиялық түрде жасаймыз. Мына бауырға қатысты айтайыншы, көп жағдайда менің білуімше медицинада да жаңағы бас, жүрек, бауыр деген сияқты бір негізгі маңызды органдар бар. Мына бауырға қатысты проблемаларда мен көп байқап жатам, онкологиялық ауруға айналып кетеді. Кейін бауыр асты бездері ме, қабыну ма, жаңағы панкреатиттан туатын тағы бір ұйқы безінің қабынуы деген сияқты. Бірақ сол ұйқы бездеріне операция жасау өте қиыннан қиыны дейді. Сол практиканы қалай жеңе, мысалға шешіліп жатыр? Асқынып кеткен жағдайда оған тіпті ештеңе жасай алмайтын күйгені жатады дейді. Сол шын ба? Асқынып кетіп жатқан жаңағы айтып жатқан дер кезінде қаралмағандықтан бірінші себептен, кейде келет үшінші, төртінші стадияда уже жаңағы ісік тарап кеткен өкпесіне, бауырына, ол жерде уже амал жоқ, жаңағы поддерживающий химиотерапия береді, хотя бы сол сатыда ұстап қалу үшін. Ол ем болмайды. Ол уже ем болмайды. Сәл тоқтата тұру мүмкін процесті. Өкінішке орай ұзаққа ол апармайды. Ал шетелдерде қалай осы? Мысалға мен естідім, Түркияда осы ұйқы безіне қатысты жақсы оталар жасайды дейді. Тіліксіз деп естідім тіпті. Әр нәрсе өзінің уақытымен жасалса, просто ол жерде неге көп реклама болып жатыр? Мысалы, сіздің жағдайыңыз бар. Мына Қазақстанның дәрігерлеріне ешкім мойындамайсыз, сенбейсіз. Жағдайыңыз бар. Өз шешімі дейсіз ғой. Өз шешімі. Ол жерде ол операциялар 50 мың доллардан 100 мың долларға шейін барады. Сосын сіз Түркияға қатысты айтып отырсыз ба? Түркияң бар, Кореяң бар, Япония бар, мысалы Америка бар. Сосын ол келеді, жақсы болып келеді. Ол келген кезде, барған кезде бірінші бәрібір бізден обследование өтеді ғой. Диагноз сол бізге сенбей кетеді. Сосын жаңа уақытында жасалғаннан кейін ол жақсы болып кетеді.
Сосын барып даже шетелде шетелде күшті екен. Иә, шет. Содан кейін қазір осы жерде айтып кететін, мысалы жаңағы бүткіл операцияда, химиотерапияда, лучевой терапияда қазіргі жаңа технология малоинвазивтік не лазерная абляцияда жасалынады. Ол оталарды жаңағы бізде сенбей, ана не де қазір енді Facebook бар, Instagram бар, жаңа не бар ғой енді. Желілер. Сол жерден қарайды да, бізді шетелге бару керек, бізді емдей алмайды дейді да, ақша сұрап кетеді. Негізі ол дұрыс емес. Енді өзім пікірім, енді былай енді Құдай басқа салмасын, адам салған кезде енді өзін бауырынан, туысынан ешқайда ештеңе аямайды ғой. Аямайды ғой. Ел болып жинап жатады жаңағы қайырымдылық шараларын өткізеді. А негізінде ол оталардың бәрі бізде жасалынады. Қазіргі таңда мысалы мынау Нұр-Сұлтан қаласындағы нейрохирургиялық институт бар, ғылыми институт бар. Сонда біз Астанада жүрген кезде бізге мынау Азиядан, даже СНГ-дан келіп дәрігерлер тәжірибе алып кететін. Біздікілерден. Біздікілерден. Көрдіңіздер ғой, көрермендер, біздікілерден. Кардиохирургиялық ота бар, өзіңіз естісеңіз, операция басарған. Ол да алғашында осында бір не дүниежүзі бойынша бір отаны жасады. Енді точно ойыма алмай тұрмын. Енді жаңағы жүректі пересадкасын, жаңағы өкпе жаңағы пересадкасын күрделі-күрделі оталар жасалып жатыр. Қазір наоборот мынау СНГ-дан көбісі бізге келіп жатыр. Өйткені бізде ол шетелдің азаматтарына бізде бәрі ақылы. Но ана жақтың бағасымен қарағанда бізде салыстырмалы түрде аз. 5 есе 10 есе аз десек те болады. Бұл қай елдерді айтып отырсыз? Бұл Өзбекстан, Қырғызстан? Жоқ. Даже Россия. Бізге Австралиядан келген науқастар да болды. Мына Шымкент қаласында. Қандай дерт пе? Бауырдың циррозына байланысты пересадкаға. Бауырдың жаңа өзіңіз айтқан бауыр алмастыру операциясы пересадка, иә. Ондай жүзеге асып жатыр ма бізде? Жүзеге асып жатыр. Сол Шымкент қаласына келіп, Австралиядан келіп жасап кетті. Жаңадан Ресейдің қалаларынан келді. Даже Турцияның адамдары да келді. Жаңағы мәселе жаңа шетел асуда емес. Просто енді ізденіп табу дейсіз ғой, жақсы дәрігер. Ізденіп табу. Қазір енді мынау желілерде не үшін мысалы әрбір дәрігер қазір өзін отасын қандай не жасайды, соларды операцияларын шығарып жатыр. Оны кейбірлер түсінбейді, неге оның бәрін көрсетіп жатыр деп. Ол көрсетіп жатқан, чтоб білу үшін. Яғни әлеуметтік желіде басқасы. Әлеуметтік желілерде сүйтіп-сүйтіп қазір айтыр, мына науқастарды өзімізде қалып жатыр. Кеше мынау COVID кезінде де 2 жылда сөгізде шетелге барып жүрген науқастардың өзі Қазақстаннан дәрігерлер тауып, соларға барып емделіп жүрді. Жақсы, қол шапалақтап қоюға болатын бар. Бұндай дәрігерлеріміздің бар екенін мысалға жаңа өзіңіз айтқан, біздер де біле бермейміз. Ал шын мәнінде қиын жағдайда шетелден келіп жатқан науқастар да бар екен. Енді Талғат Нұрғалиұлы, жалпы мына өздеріңіздің клиникалық ауруханада жаңағы ота жасайтын қандай мүмкіндіктер бар? Халық мысалға жаңағы тым мұқтаж, өзінің жағдайы жетпекші, жаңағы анда-мында жаңағы ақша төлеп жасай алмайтын оталарды жүзеге асыруға мүмкіндік болады ма, егер сіздерге барып хабарласып жаңағы көмек сұраса? Болады. Ал это выход бар ғой, всегда көмек сесеміз. Внутренний портал кісі салмайды, внутренний портал дейді, андай портал дейді, допустим, поликлиника арқылы салуға болады ғой. Келеді науқастар, сондай районын салмай тұрады, проблема болғаннан кейін. Сізде енді жоғары санаттағы хирургсіз ғой. Иә. Сіз қай жерлерге, қай органдарға ота жасайсыз? Қай жағынан мысалға? Ну, Мұхамеджан Есенгелдиевич айтқан, в принципе, сол органдарға бәрі. Сол шұқырлыстарға ғой. Иә, еще тамыр хирургтан. Тамырдан. Иә, иә. Мына тамырға ота жасау қазіргі таңдағы бір қиындау операцияларының бірі ме? Мысалы варикозы бар, басқасы бар. Жоқ, енді ол күнделікті тұрақты жасалып жатқан операциялар ғой. Үнемі практикада бар дейсіз ғой. Бұрын енді ана жүрекке операция жасаған кезде үлкен ота болатын. Қазір күніне мысалы әрбір клиникада қаншама операциялар жасалады. Күнделікті уже операцияның бірі болып саналады. Ал жаңағы айттыңыз ғой, бауырды алмастыру мәселесі, ол біздің елде тек Нұр-Сұлтанда ма, әлде біздің қалада, жаңағы Қазақстанда, Нұр-Сұлтанда жасалынады. Алматы қаласында Сызғанов ғылыми институтында жасалынады. Және де Шымкентте көп
бейінді жаңа қалалық ауруханада жасалады. Себебі мен регионда жасалынады. Жаңа цирроз бар, басқасы бар, көбіне бауырдың мәселесі ұшылып тұрды ғой кезінде мысалы. Иә, иә. Оның өзінде де алмастырудың да бір шарттары болар, иә, алдыңғы уақыттарда жаңа біліне бастағанда ма ауру, қай уақыттарда? Бұл жерін жаңа енді мен ол жақтың маманы емеспін, бірақ енді былай жалпы айтып түсіндіріп кетейін. Негізі бізде қазір циррозбен ауыратындар өте көп. Оның бірден бір себебі жаңағы гепатитке байланысты B, C деген түрлері бар. Сары ауру ғой, жалпақ тілмен. Сары ауру деген А ең жеңіл өтетін түрі ол. Былай, а мынау вирустық гепатит жаңағы B, C сол сары аурудың жаңағы басқа түрлері. Ал енді мынандай сұрақ қоя қояйыншы, осы орайы келіп қалғанда, мысалы сары аурудың бір кездерде ауырып кейін жазылады ғой. Бірақ белгілі бір уақыттардан кейін оның өршіп кетуі осы циррозға басқасына алып келе ме? Соны жоқ, жаңа сізге айтып отқаным, сары ауру деген ол гепатит А. Yeah. Гепатиттің не бірнеше түрлері бар. Ол жеңіл өтетін түрі. Асы асқынбайды, иә? Асы асқынбайды. Басы ше? Б, С, ары қарай Д бар, жаңағы неге кейін циррозға ол енді соңғы стадиясы. Yeah. Циррозға, гепатиттің циррозға өтетін стадиясы. Сол кезде ол уже тек жаңа орган алмастыру керек. Жақсы. Мына сізге өзіңізге жаңа жеке хабарласып аурулардың жазылып кезекке тұрып ота жасалып жатқан тұстар болады ма? Мысалы, жоқ, ондай жағдайлар бар. Менің ойымша, мына айтайын деп отырғаным, мысалы бүгін боласыз, ертең боласыз Оралда, кейін кетіп қаласыз ғой енді жұмысыңызбен. Бәлкім Оралда жүрген бір науқастарымыз болар, өзіңізге жолыққысы келетін. Олар қалай хабарласа алады деген? Негізі уже бүгін телефон жіберілді ақпараттарға. Ертең енді бұйырса бір үш отамыз бар. Сол ота біткеннен кейін 1-2 сағат сол именно консультацияға уақыт бөлеміз. Сол ол үшін бірақ алдын ала жаңағы енді қағаздарын әкелу керек, диагнозын көрсету. Иә, иә, алдын ала хабарласып, енді ана жерде бір ота ұзақ болуы мүмкін, бір ота кішкене тездеу болуы мүмкін. Енді отаны алдын ала болжай алмаймыз, ол қанша, өйткені организм бөлек, жаңағы ситуациялар бөлек болады. Бірақ негізі ақпарат берілді жергілікті халыққа. Ертең сол жаңа аурухананың тікелей номеріне хабарласып алдын ала біздің ауруханадан жаңа консультация дейтін жерден онлайн консультация. Облыстық көпбейінді клиникалық ауруханасынан бар? Қалалық ауруханасынан. Қалалық. Содан келіп онлайн консультация алуға болады. Ожалардың арасында байланысында бәрін айтып бәрі айтылды, ақпаратқа жіберілді. Даже если есенгелдич кетіп қалса да содан кейін можно онлайн консультация алуға, то есть мен арқылы қағаздарын алып келіп көрсетіп. Ал енді жаңағы өзінің бір жақын бауырына, я болмаса басқа бір туысына ота жасатқысы келсе, сізге Ақтауға хабарласып сол жерге бару керек бола ма? Ақтауға хабарласуға болады. Бізде де жаңағы желілерде түгел клиникамыз, хабарласатын номерлеріміз бар. Ішінде біздің әр дәрігердің де өзінің личный контактысы бар. Сол жерге кіріп жаңа Facebook, Instagram арқылы шығып, немесе тікелей номер арқылы шығып, онда ондай науқастар да бар, келіп жатыр басқа қалалардан да. Ал енді ана жаңағы бірінші, екінші, үшінші стадиялар деп айтып жаттыңыз ғой, тым асқынып кеткен адамдарға жасалына ма, жасалынбай ма? Жағдайына қарайсыздар ма? Отаның өзі жаңағы онкологияда радикалдық ота деп саналады және паллиативтік ота деп саналады. Мысалы радикалдық деген ісік толығымен жаңағы қасындағы бездермен түгел тазаланып алынып шығады. Ол радикалды болады. Ал жаңағындай не өршіп кеткен кезде науқас мысалы ісік ары қарай мынау өкпеге, бронхқа, трахеяға өсіп кететін жағдайлары болады, ісік алынбайтын. Ондай жағдайда адам аштан өлмес үшін енді былай айтқан кезде мысалы трубка қойылады асқазанға, шөп өмірін ұзарту үшін. Ол енді паллиативтік операция. Ол енді соңғы амал болар, иә? Соңғы амал. Бірақ ол енді тек күнін ұзартуға ғана. Күнін ұзартуға. Өкінішке орай ем болмайды. Ем болмайды. Мысалы жаңағы өзіңіз айтқандай жаңағы ұйқы безінің ісіктері, ол жерде органдардың бәрі жақын орналасқан, асқазан бар, 12 келіншек бар. Сол жаңағы өсіп кеткен кезде асқазаннан ары қарай 12 келіншекке тамақ өтпей қалады. Сол үшін жаңа паллиативтік жаңа обходной анастомоздар салынады. Тек тамақ ішу үшін. Ал енді ұйқы безін тексеріп тұру уақытылы жаңа айтып жатты ғой, 5 жыл сайын тексерілу керек деп. Оны қалай жүзеге асырады? Бұл қан тапсыру арқылы ма, басқа немен? Жоқ, ең біріншісі жаңағы мынау ФГДС дейді, енді асқазанды жаңағы 12 келіншекті тексеру үшін. Сосын күнделікті ФГДС дегеніңіз енді ана гастроскопия. Жұту ғой. Жұту, иә.
Ал негизи жаңагы сол жылына бир рет УЗИ өттүрүү керек иш курулуштун. Сол кезде любой эсик көрүнөт. 2 сантиметрден жогорку эсиктердин баарын УЗИ менен көрүүгө болот. Сол үчүн ал кандай эсик экен ары карай кажет этсе уже компьютердик томографияга немесе МРТ-га уже дарыгер жиберет. Жаксы. Жаксы. Рахмет. 40 минутка жуук убакыт ошо маселени талкулаппыз энди. Мухаммеджан Эсенгелдиулу сизге биринчи кезекте жана айтып жатырмын го, кош келдиңиздер деп айтып жатырбыз. Шын мэнинде бир игистин үстүндө жүргөн азаматсыз, себеби мына айтады го, хирургтардын колу алтын деп. Осы алтын колуңуздан Алла айырмасын. Көп адамда шипа болуп, жаңагы аякка туруп кетүүнө себепчи болуп жатсыз. Биринчи жараткан, экинчи сиз деген сыякты. Сиздердин де жумуштарыңызга сааттык тилейм, оорулар аз болсун эң басы. Сиздерге де рахмет. Я, энди бир соңгу бир савал ретинде коеюнчу сизге. Аурудун жаңагы алдын алган жөн дейди ғой, кейін салдар мен алысқаннан көрі. Ең көп жағдайда ауру неден өршіген? Қай-қай ауруда? Бұл енді факторлар көп. Біріншіден питание, одан кейін экология бар, адамның өзінің қандай жаңағы зиян, мысалы жаңағы темекі бар, не бар дегенде жаңағы шарап бар. Олар да өзінің көп әсерін тигізеді. Негізінде енді Денен чыныктырып жүрү керек, дұрыс тағамдану керек. Спортпен айналысып, жақсы тамақ ішу керек дейсіз бе? Түк етер болса. Одан артық ештеңе жоқ. Ал енді құрметті телекөрермендеріміз, бізге берілген аз уақытта міне өз мәресіне жетіп қалыпты. Тура 18 минуттан кейін ТДК 42 телеарнасының эфирінде жаңалықтар эфирге шығады. Соны да жіберіп алмаңыздар дегіміз келеді. Ал сіздерге көп-көп рахмет. Жаңағы ұлтымыздың денсаулығы мықты болсын, ешкім ауырмасын деп тілейік енді. Ал ауырған жағдайда осындай білікті мамандарымыз бізге ота жасап, көмегін көрсетіп жатса, медицинамызды дамытып жатса, бұл деген нұр үстіне нұр ғой. Амандықпен жүздескенше, сау болыңыздар.